Размезгіле басталысымен жеміс-жидек саудасы қызады. Әсіресе сырттан әкелінетін қауын, қарбыз, қияр, қызанақ түрі өте көп. Абай болмаса арасында адам денсаулығына зиянды нитраты көп өнім бар. Мамандар сақ болуды ескертеді. Бүгінде қаланың барлық бұрышында қауын, қарбыз қаптап тұр. Таңдағаныңды сатып алып жей беруге болады. Дегенмен мамандар мұны қауіпті екенін айтады. Олардың тексеру нәтижесінде адамға зиянды нитрат анықталған. Ай сайын өнімдердің қауіпсіздігіне мониторинг жүргізіліп отырады. Осы ағымдағы жылдың 6 айы бойынша Ақтөбе сауда желілерінен көкөністер мен жемістердің құрамына нитраттарды анықтау барысында 16 сынама сатып алынған. Және де осы тек қана бір сынамада бізде нитраттардың көлемінің артқандығы байқалады. Егер мұндай дерек тіркелсе, басқарма тарапынан шұғыл шара қолданылады. Яғни кәсіпкерлік нысанға қалған өнімді сатуға болмайтын туралы ұйғарым беріледі. Мұндай жағдайда тұрғындар қауын қарбызды арнайы рұқсаты бар сауда орындарынан алғаны жөн дейді мамандар. Осы өнімнің қауіпсіздігін растайтын құжат декларацияны ұсыну басқарманың бақылауында болады. Және де осы тұрғыда біздің беретін мамандардан шағын кеңесіміз Ақтөбе қаласының тұрғындарына өнімдерді арнайы белгіленген сауда желілерінен сатып алуды ұсынамыз. Олар азық-түлік базарлары, супермаркеттер, дүкендерден және де тағы да бір қарбыз бен қауын сатып жолдың жиегінен алмауды кеңес береміз. Мамандар мұндай тексеру жұмысы күлге дейін жалғасатынын жеткізді. Дархан Мектепбай, Руслан Елтаев, Ақтөбе телеарнасы.